Мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспана алуға таласы бар тұрғындардың қатарында көп балалы, толық емес отбасылар, жетім балалар, бірінші және екінші топ мүгедектері, әскерилер және бюджеттік мекеме қызметкерлері бар. Жаңа қонысқа көшуге үміттілер тізімге жергілікті атқарушы органға арыз берілген күннен бастап енгізіледі. Үй кезегінде тұрғандардың тұрақты табыс көзі болған жағдайда бір, екі немесе үш бөлмелі пәтер алуға мүмкіндігі бар. Берілетін пәтерлердің жалпы саны 568. Үйлер Нұрақтөбе ауданында салынды. Бүгінгі күні дайын тұр. Пәтерлер кейін сатып алу құқығымен 20 жылға дейін жалға беріледі. Жалғалу ақысы 1 шаршы метр үшін 760 теңгені құрайды. Мысалы, бір бөлмеге 30 мың теңге төлейді. Екі бөлмеге 40 мың теңге, және де үш бөлмеге 54-55 мың теңге жалдаушы төлейді. Бұл пәтерлер 20 жылға жалдауға беріледі. 5 жылды өткен соң азаматтар қалдық құны сатып ала алады. Өтініш беру үшін кезекте тұрған азаматтар алдымен халыққа қызмет көрсету орталығынан электрондық цифрлық қолтаңба алулары қажет. Бұдан соң электронды үкімет порталына тіркеліп, оның жылжымайтын мүлік деп аталатын бөліміндегі бірінші және екінші топтағы азаматтардың 2020 жылға дейінгі өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында баспана алу үшін құжат қабылдау қызметін таңдау керек. Бұл қызметке тапсырыс берген кезде әр азамат өзінің тұрғылықты мекенжайын, отбасы мүшелерінің баспанасы жоқ екенін туралы мәліметті, байланыс телефондарын және электрондық поштаның адресін жазып жіберулері тиіс. Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы баспана аламын деушілер үшін ең маңыздысы төлем қабілеттілігі. Сондықтан пәтер таңдаған азамат өзінің материалдық мүмкіндігіне ерекше мән беру керек, дейді мамандар. Азаматтар бөлмелерді таңдағанда дұрыс таңдау керек, себебі әрбір отбасы алдағы уақытта несие бойынша төленетін ақысы, егер де уақытында төле алмаса, квартирадан босалады. Сондықтан арызды беретін алдында ойлану керек деп ескертемін. Баспанаға үміттілер үшін Қазақстан ипотекалық компаниясы желісі бойынша пәтер алуға құжаттар шілденің 19 мен 29 аралығында қабылданады. Венера Серғазина, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.